қостанай облысының қарасу ауданында тінтуір өзен арнасынан асып қарамырза ауылындағы 39 үйді су басты жергілікті атқарушы билік төтенше жағдайлар қызметі 69 адамды эвакуациялаған 300-ден астам үй жануары қауіпсіз жерге шығарылды абырой болғанда тасқыннан ешкім зардап шеккен жоқ мамандардың айтуынша су деңгейі 30 сантиметрге дейін көтерілген 8 мотопомпаның көмегімен тұрғын үйлерге кірген су сорылып құрғатылып жатыр қазір елді мекенде жеті техника мен отыз адамнан тұратын жеке құрам кезекшілікте тұр ал осы ауданның ильичев ауылында К744 трактор аударылып ішінде болған төрт адамның үшеуі қаза тапты ауыр техника су басқан көтерме жолмен жүріп бара жатып жиегіне құлап суға батып кеткен